бір говинда ретінде белгілі кришна жоғарғы құдай оның мәңгілік бақытты рухани денесі бар ол бәрінің бастауы оның басқа бастауы жоқ және ол барлық себептердің негізгі себебі екі рухани асыл тастар салынған миллиондаған мақсатта ағаштармен қоршалған жүздеген әр қашан үлкен құрметпен және сүйіспеншілікпен қызмет ететін сиырларды бағып барлық қалауларын орындайтын алғашқа ата бабалары говиндаға табынамын немесе гопи үш мен өз флейтасында ойнауға шебер басы Павлиның қауырсынымен безендірілген лота жапырақтарындай гүлдеген көздері бар көгілдір бұлттардың реңкімен боялған сұлулығы бар және оның ерекше сүйкімділігі сүйкімді говиндаға табынамын миллиондаған к 4, мен менговиндаға табынамын оның мойнында айкәлішпен безендірілген гүлдер гирлянды тербелген екі қолы сыбызғымен зергерлік әшекейлермен безендірілген әр әрқашан сүйіспеншіліктің ермегімен қуанатын сымбатты шы семасундараның иілу формасы мәңгілік көрінеді бес мен менговиндаға алғашқы тәңірге табынамын оның трансценденттік формасы бақытқа шындыққа субстанцияға толы және осылайша ең таң қалдыратын әсемдікке толы сол трансценденттік тұлғаның әрбір мүшесінің өз бойында барлық мүшелердің толыққанды қызметтері бар және рухани және дүниелік шексіз ғалымдарды мәңгілік көреді сақтайды және көрсетеді алты мен говиндаға табынамын ол ведалар үшін қол жетімсіз, бірақ жанның таза адалдығы арқылы қол жеткізілетін секундсыз ыдырауға бағынбайтын бастамасы жоқ пішіні шексіз кім бастау және мәңгі буушы деде ол гүлдеген жастық шақтағы сұлулыққа ие тұлға жеті трансценденттікке ұмтылып тыныс алуды бұрғылау арқылы пранаямаға бет бұратын йогелер лотос аяқтарының саусақтарының ұшына ғана жақындаған мен гобиндаға табынамын немесе мыңдаған миллион жылдарға созылатын қарапайымды жою процесі арқылы дифференциацияланбаған брахманды анықтауға тырысатын жнанелер арқылы сегіз ол саралан баған тұлға өткені күшпен оның иесінің арасында ешқандай айырмашылық жоқ оның миллиондаған әлемдерді жарату ісінде оның құдіреті ажырамас болып қалады барлық қаламдар оның ішінде бар және ол бір мезгілде бүкіл әлемге шашыран қатымдардың әр қайсысында өзінің толықтығында бар міне мен табынатын алғашқы тоғыз мен сол говиндаға алғашқы тәңірге табынамын оның мадақтауында берілгендікпен сусындаған адамдар ведалар айтқан мантра сукталарды өздерінің лайықты сұлулығына ұлылығына тақтарына жеткізілімдері мен әшекейлеріне ие болу арқылы жырлайды уан мен говиндаға өз патшалығында тұратын голокаға радхамен бірге өзінің рухани тұлғасына ұқсайтын алпыс төрт көркем іс әрекетке ие экстатикалық күштің іске асуы оның сырластары сахистермен бірге ғибадат етемін оның мәңгілік бақытты рухани раса арқылы енген және жанданған оның дене пішінінің кеңейтулерінің іске асуы он бір мен говиндаға алғашқы тәңірге табынамын ол семасундара кришнаның өзі пәк ғибадатханалар жүректерінде сүйіспеншіліктің шырыны бар құлшылық көзімен көретін ақылға сыймайтын сансыз сипаттар он мен өзім кришна ретінді. он мен говиндаға табынамын оның жарқырауы упанишаттарда айтылған сараланбаған брахманның қайнар көзі болып табылады дүниелік ғаламның даңқының шексіздігінен ажыратылуы бөлінбейтін шексіз шексіз ақиқат ретінде көрінеді 14. төрт мен говиндаға алғашқы тәңірге табынамын ол абсолютті субстанциялық принцип болып табылады сыртқы потенциалы үш еселенген дүниелік қасиеттерді яғни саттваны раджасты және таманы бейнелейтін және дүниелік әлемге қатысты ведалық білімді тарататын барлық болмыстың тірегі түріндегі соңғы болмыс 15. мен говиндаға табынамын оның даңқы өзінің ойын сауық әрекеті арқылы дүниелік әлемде салтанатты түрде үстемдік етіп жандарды мәңгілік бақытты когнитивтік расаның трансцендентальды тұлғасы ретінде еске түсіру санасында көрініс табады он алты ең төменгісі хама дүниежүзілік дүние одан кейінгісі Махесат Хама, махиса мекені Хаманың үстіне хама мен өз билігін осы дәрежелі патшалықтардың билеушілеріне бөлген алғашқы лорд говинданы жақсы көремін 17. жеті қалалық потенциалдың көлеңкесі сипатында болатын сыртқы күшмаяны барлық адамдар осы дүниелік дүниенің жасаушы сақтаушы және жоюшы агенті дурга ретінде табынады мен дурга өзін еркін ұстанатын ежелгі лорд говинданы жақсы көремін 18 сүт қышқылдардың әсерінен сүзбеге айналатыны сияқты бірақ әсер етусізбе оның себебімен бірдей емес те айырмашылығы да жоқ яғни сүт сияқты мен де бұл мемлекеті болған алғашқы лорд говиндаға табынамын жою жұмысын орындау үшін түрлендіру болып табылады 19. бір шамның басқа шамдарға хабарлануы оларда бөлек жанғанымен сапасы жағынан бірдей мен өзінің әр түрлі көріністерінде өзім бірдей мобильді түрде көрсететін алғашқы лорд говинданы жақсы көремін жиырма мен өзінің ұлы субъективті формасын қабылдаған сеша есіммен аталатын жан жақты сыйымды күшке толы және оның шаш тесігінде әлемнің шексіздігімен себептік мұхитқа жайғасқан алғашқы лорд говиндаға табынамын шығармашылық ұйқыны ұнатады йога нидра жиырма бір Махавишну шашының тесіктерінен пайда болған брахма және басқа да дүниелік дүниелердің мырзалары соңғысының махавишну бір дем шығару ұзақтығына дейін тірі қалады мен Махавишну субъективті тұлғасы сыбаға бөлігі болып табылатын алғашқы лорд говиндаға табынамын 22. мен алғашқы лорд говиндаға табынамын одан бөлінген субъективті бөлік брахма дүниелік әлемді реттеу үшін өз күшін алады сол сияқты күн суряканда атаулары бар барлық жарқыраған асыл тастарда өз нұрының бір бөлігін көрсетеді және әд. 23 мен үш әлемнің прогресс жолындағы барлық кедергілерді жою функциясы үшін күш алу үшін лотос аяқтарын әр әр пілдің басынан шығып тұрған жұп тұмылда ұстайтын алғашқы лорд говиндаға табынамын 24, үш дүние тоғыз элементтен яғни от жер эфир су ауа бағыт уақыт жан және ақылдан тұрады мен олардан шыққан олар бар және олар бүкіл әлемдік катаклизм кезінде кіретін алғашқы лорд говиндаға табынамын 25. бүкіл планеталардың патшасы шек 26. мен құдіретті күшке ие болған алғашқы лорд говинданы жақсы көремін брахмадан бастап ең жаман жәндікке дейін барлық ізгі қасиеттердің барлық жаман қасиеттердің ведалардың тәубелердің және барлық дживаның бар екендігі ақталған жиырма жеті мен құлшылыққа толы адамдардың барлық жемісті істерін түп тамырына дейін өртеп жіберетін және әрқайсысына өз қызметінің жемісінен лайықты ләззат алуды еңбек жолында жүргендердің барлығын бейтарап түрде тағайындайтын алғашқы лорд говиндаға табынамын олардың бұрын орындаған жұмыстарының тізбегіне сәйкес индрагопа атын алып жүрген кішкентай жәндікте девалардың патшасы индрадан кем емес 28. мен алғашқы лорд говиндаға табынамын оның медитацияшылары ашудың ғашықтық құмарлықтың табиғи достық сүйіспеншіліктің қорқыныштың атана мейірімінің адасудың қастерлеудің және ықыласпен қызмет етудің астында оған медитация жасай отырып табиғатқа лайықты дене пішіндеріне қол жеткізеді олардың ойлануынан 29. тоғыз мен деп аталатын трансценденттік орынға табынамын мұнда лаксмистердің сүйіспеншілікке толы жарлары өздерінің рухани болмысында жоғарғы тәңір кришнаға олардың жалғыз сүйіктісі ретінде ғашықтықпен қызмет етеді мұнда әрбір ағаш трансценденталды мақсаттағы ағаш болып табылады топырақ асыл тас барлық су шырын әрбір сөз ән әрбір жүріс би флейта сүйікті қызметші нұрлылық трансценденттік бақытқа толы және жоғары рухани болмыста, бәрі рахат және дәмді қайда сансыз сүтті сиырлар, әр қашан сүттің трансценденталды мұхиттарын шығарады мұнда мәңгілік бар және өткен немесе болашақсыз және сондықтан жарты минуттық кеңістікте де өтіп кету сапасына бағынбайтын трансценденттік уақыт бар бұл патшалық голока ретінде осы дүниеде өзін өзі түсінген өте аз жандарға ғана белгілі